Барлықтарыңызға сәлем! Бұл видеода мен сіздерге дене қызуын түсіруге көмектесетін сусынды көрсетемін. Және де одан да басқа қасиеттері: бүйректі қуаттандырады, іштің ыстығын қайтарады және ыстық күнде денені салқындататын керемет сусынды көрсетемін. Және шынымды айтайын, дене қызуын ешбір сусын дәл осылай нәтижелі қылып түсіре алмайды. Ал бастайық. Ол үшін маған маш керек, менде бір кесе, 2 литр су және де 5 минут уақыт керек болады. Бір рет қатты қайнатып алдым. Енді астын жай қойып, 2 минуттай тағы ұстаймыз. Содан дайын болады. Осындай сусынды ыстық кезінде ішсеңіздер, температураңызды дереу түсіруге көмектеседі. Ал сіздермен бірге болған Алма және әртүрлі жаңалықтар каналы.